Семейде криминалды тергеу полигоны ашылды. Жас полицейлер енді қылмыстың мән-жайын анықтау әдісін кітаптан ғана емес, тәжірибе жүзінде де игеретін болады. Ол үшін арнайы алаңдар даярланған. Тәлімгерлер қарапайым пәтерді оқу жаттығу жұмыстары үшін дайындап, түрлі қылмыстың ізін қалдырады. Жас тәртіп сақшысы оқиға орнын зерттеп, тергеу әдістерін қолдануы тиіс. Мұндай үлгіде тәжірибеден өткен жас полицей біліктілігін шыңдайды. Полигон алаңында пәтерден бөлек дүкен мен автокөлік тіпті көшеде болуы мүмкін қылмыстық істер сараланады. Барлық нысандар қажетті жиһаздар және құралдармен жабдықталған. Бұл практика маған өте қатты ұнады. Бұл жерде қол іздерін, қан іздерін алуды үйрендік. Және де жол кезінде, жол апаты болған кезде қалай арақашықтықты қалай сақтамауды сол бойынша жақсы бізге мәліметтер берді. Өзіме керекті осы оқу бітіргеннен кейінгі жұмысыма өте пайдасы тиеді деп ойлаймын.